Адам баласының қартаю процесі осылай жүреді. Әйтсе де бұл үдеріс жыл өткен сайын баяулап келе жатқанын сіз білесіз бе? Біріккен ұлттар ұйымының сарапшыларының болжамына сенсек, 2050 жылға қарай жасы 80-нен асқан қарттар саны әлемде 3 есеге артады. Бұған ең алдымен медицинаның дамуы және өмір сүру сапасының жақсаруы себеп болып отыр. Қартаюдың бізде 3 түрі бар. Ол табиғи қартаю, ерте қартаю және баяу қартаю. Өкінішке орай біздің ағзамыздың мүмкіншілігі, ресурстары шексіз емес. Сондықтан да біздің жасушаларымыздың көпшілігі тек 52 рет қана бөлінеді, ары қарай өзінің шегіне жетіп нашарлайды, сонымен адамда кәріліктің белгілері пайда бола бастайды. Бәрімізге белгілі, яғни салауатты, спорттық, салт өмірін ұстанатын адамдар өзінің жасынан жас көрінеді. Ал керісінше үнемі жартылай фабрикатталған тағамдарды қолданатын адамдар өздерін, оларда қартаю процесі үдемелі түрде тез жүреді. Ғалымдардың пікірінше жердің өзін өзі жылдам айналуы да астрономиялық жасты қысқартып, қартаю процесін баяулатып отыр деген болжам бар. Мәселен, жапон ғалымдары 65 пен 79 жас аралығындағы қарттарды бақылай келе, олардың осыдан ширек ғасыр бұрынғы құрдастарына қарағанда қимыл қозғалысы әлдеқайда ширақ, шымыр болып келетінін байқаған. Яғни, жүрек қан тамыр жүйесі жақсы көрсеткіш көрсеткен. Адамның қартаю процесі 30%-ға генетикалық жағдайға байланысты, 70%-ы өзінің өмір сүру салтына байланысты. Жалпы стресске жол бермеуіміз керек. Сондай ақ жаңағы ұйқымыз дұрыс болу керек, дұрыс тамақтануымыз керек, зиянды әдеттерден аулақ болуымыз керек, таза ауада көп серуендеуіміз керек, дене шынықтыру, жалпы белсенді өмір салтын ұстауымыз керек. Осы тұрғыда сақтасақ, әрине біз қартаю процесін баяулатуға болады. Ағзамызда егделік белгілері 34 жаста байқалса, қартаюдың келесі кезеңдері 60 және 78 жаста болады. 50 жастан кейін зат алмасу баяулап, шектің жиырылуы әлсірейді. Қуырылған тұзды тағамдарды жеуге әуес адамдардың денсаулығына бұл екі есе қауіп төндіреді. Ал аз әрі құнарлы өнімдермен тамақтану ғұмыр жасының ұзаруына себеп болмақ. Сондай-ақ дұрыс күтімді де ұмытпау керек. Ер азаматтардан сұрасаң, жасың нешеде десең, қанша бересің дейді. 45-тесің бәтсең, мәзіл қолады, өзі 35-те. Біз еркектер екені кішкене көбейтіп айтқан жақсы өріп тұрамыз, үлкен көрінгенді. Амына жеңгелеріміз, қыздары, әйелдер жағы, неше десіз десең, қанша бересің дейді. Біліп тұрасың енді, примерін 40-тың үстінде екен, 27, 27 десіз бі, десең, бәрі сүйдеп айтады, деп қуанып қалады ғой қаңғыр. Иә, әзілкештер ерлер мен әйелдердің психологиясын бекер сөз қылмаса керек. Қыз келіншектер үнемі жас, әрі сұлу болып көрінгісі келеді. Бірақ 40 жастан кейін әйел адамның терісі құрғай бастайды. Көздің айналасы, мойын мен қолда қартаюға бейім келеді. Біз бұрындағыдай айран жағып отырған жоқпыз. Бұрын апаларымыз, иә, олар қаймақпен, айранмен бетте дақ болғанның өзінде ағартатын. Қазір қанша жерден бетіне айран жап, қаймақ жап, ол мүмкін емес, дақ ол ағармайды. Адамның терісі жас ұлғайған сайын коллагенді жоғалта бастайды. Коллагендердің түзілуі азаяды, гиалуронканың түзілуі төмендейді. Косметологиялық процедуралар көбінде оларды толықтыру үшін арналған. Коллагенді қазір біз ішу арқылы пайдаланамыз, мысалы организмді жаңарту үшін. Адам үй жағдайында да осы күтімнен ақ әжімдерді жазып, терісін ұлғалдандырып отырса, бәрі тамаша болады. Адам ағзасының қартаюын зерттейтін геронтологтардың айтуынша, осыдан 30 жыл бұрын өмір сүрген қарттар мен бүгінгі қариялардың денсаулығын ақыл ойын салыстыруға келмейді. Дегенмен, қазір балалардың ерте жетіліп жатқанын да ескеру керек. Бұрын өтпелі кезең 13 жастан асқанда байқалса, бүгінгі күні ол әлдеқайда төмендеген көрінеді.